Жылдың бірінші күні, яғни алғашқы бірінші қаңтар Қытайда ресми түрде аталып өтетін мереке. Аспан асты елі 3 күн демалады. Халықта мемлекет басшысы құттықтап түрлі ойын-сауық шаралары ұйымдастырылатын. Биыл індет кезінде мереке қалай қарсы алынбақ. Бұл жайлы әріптесіміз айтып береді. Қытай астанасында жаңа жылдық көңілкей, әсем безендірілген шыршалар қасында суретке түсіп жатқандар көп. Мейрамханалар мен сауда және бизнес орталықтарының да келбеті өзгерген. Бұл көбіне тұтынушылардың назарын тарту үшін жасалады. Желтоқсанның соңына қарай түрлі жеңілдіктер ұйымдастырылып, сауда орындарында халықтың қарасы көбейеді. Десе де мерекелік шыршаны үйінде құрып безендіретіндер сирек. Әдетте мерекені дастархан жайып, балаларымызбен бірге қарсы аламыз, шырша қоймаймыз. Мерекеде достармен бірге боламын, шырша қоймаймыз. Жаңа жылды көбіне ірі қалалардағы жастар атап өтеді. Бірақ биыл індеттен көше қыдырған тұрғындар аз болатыны анық. Оның үстіне Қытай халқы жаңа жылды ай күнтізбесі бойынша қыс емес көктемде қарсы алады. Жалпы аспан асты елінде мыңдаған жылдан бері жалғасып келе жатқан салт дәстүр көп. Мысалы, фэншуй мен жұлдыз жорамал. Алда 60 жылдан тұратын кезеңнің 38 жылы кіреді. Бұл жылды көптеген оқиғаның шешілетін уақыты деп айтуға болады. Мысалы, пандемия мен жамандық атаулы кетіп, бетбұрыс кезеңі болатын шығар. Ал 2022 жылы жаңару басталуы тиіс. Қытайда адам тағдырына қарай белгілі қасиеттерге ие болады деп есептелінеді. Қалғаны оның қарым қабілетіне байланысты деген ұғым бар. Ал жаңа жыл жаңа жоспарлар құрып, оларды жүзеге асыру уақыты деп саналады. Гүлзия Нақыпқызы, Ботагөз Сырғабаева, Қытай, Хабар 24.